Ассалаумағалейкум, достар! Сіздермен бірге мен, Нурик Kz. Бүгін біз қалай зат сатып алуға болады деген сұраққа жауап беретін боламыз. Ал біз бастайық, кеттік. Ал бірінші сіздер мына OLX дегенді тартып аласыздар Play Market'тен. Не кіріліп жатыр. Содан кейін осы жерде, мына жерге не деп жазасыздар? Мен қазір Майнкрафт деп жазып көремін. Ей. Кән. Достар, бірақ шықпайды, бірақ басқаша заттар шығады. Мен оларды өзіңізде сақтап тұрасың, жұлдыздан бүйтіп басып қоясыздар. Керек емес. Ал міне жақта, міне, жұлдызшалар. Жұлдызша мен басқандарын алар. Компьютер. 21 000. Нұрлан. Көрдіңіздер, иә? Көрдіңіздер. Ал мына жақта груша деп жазып көрейік. Груша мешок деген, мышок. Мышок. И OLX-пен таныстыңыздар. Сіздермен болған мен, Нурик Kz. Бәріңе пока, пока, чао. Осы видеоны лайк басып, комментарий жазып, арнаға тіркеліп, жаңа видеоларды жіберіп алмаңыздар. Сіздермен болған мен, Нурик Kz. Бәріңе пока, пока, чао.